Армысыздар, тікелей эфирде арнайы шығарылым. Студияда Ләйлә Дулатқызы, сурда аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл. Шұғыл ақпаратпен бастаймыз. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімов және басқа да тұлғалар ұсталды. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөзі хабарлады. Олар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір мемлекетке сатқындық жасау фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 175-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесіне байланысты жария етілмей отыр. Еліміздегі жаппай тәртіпсіздіктер кезіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету барысында қаза тапқан қарағандылық қос сарбазды бүгін ақтық сапарға шығарып салды. Қатардағы жауынгер Мадияр Қайсаров Қызылордадағы 55-47 әскери бөлімінде, ал Айбат Аманов Талдықорғандағы 55-14 әскери бөлімінде азаматтық борышын өтеп жүргендеріне небәрі 6 ай ғана болған. Елбасына күн туған сәтте халықтың тыныштығы мен бейбітшілігі жолында өз өмірлерін құрбан еткен қос сарбаз мемлекеттік наградаға ұсынылды. Мадияр Қайсаров Қызылорда қаласында қоғамдық тәртіпті қалпына келтіру бойынша қызметтік жауынгерлік міндеттерін атқару кезінде қаза тапты. Бүлікшілер әскери жүк көлігін қолды етіп оны сарбаздарға бағыттаған. Сол сәтте Мадияр батыр жанындағы серттерін итеріп үлгеріп өзі КамАЗ көлігінің астында қалған. Қатарластарымның барлығы әскерге кетіп барады. Мен де барамын. Кейін жоғарғы оқу орнына түсемін ғой деп кетіп еді. Жалғыз ұлым. Ол инженер бағдарламашы болғысы келетін. Суретті керемет салатын. Өте ақылды болатын. Халықты ауызбіршілікке шақырамын. Әсіресе жастарымыз бұзақылыққа бармасын. Ұлым қоғам тыныштығы жолында ел үшін құрбан болды. Көңіліме медеу сол. Теріс ниетті бүлікшілердің шабуылына қаймықпай қасқайып қарсы тұрған тағы бір ұландық батыр Айбат Аманов Талдықорған қаласындағы қақтығыс кезінде құқық бұзған басбұзарлардың қолынан қаза тапты. Әскери борысын өтеп жүрген сарбазымыз жарты жылдың арасында өзінің біліктілігін, батырлығын көрсетіп, міне өзінің ерлігі, бұл сөзсіз ерлік, нағыз ерліктің өзі. Ұлттық ұлан бас қолбасшылығы, бүкіл ардагерлер кеңесі, бүкіл ұлттық ұланның жеке құрамы қазір әке-шешелеріне көңіл айтып, бәріміздің де қабырғамыз қайысып, көңіл айтамыз. Ел үшін жанын пида еткен қос батыр өмірлеріне төнген қауіпке қарамастан қызметтік жауынгерлік міндеттерін адал орындады. Мадияр Қайсаров пен Айбат Амановтың есімдері Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы батырларының тізіміне мәңгілікке енді. Есімдері ел жадында. Руслан Нұрлонұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан. Лаңкестердің қолынан қаза тапқан жауынгерлердің есімдері белгілі болып жатыр. Олардың ең жасы небәрі 19-да, үлкені 46 жаста. Әскери міндеттерін адал атқарған Тараз қаласының полиция қызметкері капитан Сламбеков Рахат Нұрбайұлы, Алматы қаласының полиция старшинасы Қамбетов Ринат Талғатұлы, Алматы қаласының полиция бөлімінің аға сержанты Асылханов Әлен Мұхитұлы, әділет прапорщигі Ержанов Ербол Тілеубекұлы, қатардағы жауынгер Қайсаров Мадияр Оразалыұлы, қатардағы жауынгер Аманов Айбат Ерболұлы, Жамбыл облысы полициясының кіші сержанты Алмасов Нұрболсын Ғаниұлы. Ал нақты қанша сарбаз көз жұмғанын ішкі істер министрлігі қазір нақтылап жатыр. Қақтығысты қаза тапқан полиция қызметкері мен әскерилердің отбасы мен жақындарына қайғырып көңіл айтамыз. Елордадағы қазіргі ахуалға байланысты қазір әріптесім Ғабит Бөкенбай тікелей эфирге шығуға әзір. Ғабит, соңғы ақпаратпен бөліссеңіз. Ғабит, тікелей эфирдесіз. Мұқият тыңдаймыз өзіңізді. Бас қаладағы ахуал тұрақты. Өйткені кеше түнгі рейд бар. Таңертеңнен бері көшеде жүрміз. Сол себепті қаладағы ахуал тұрақты деп айтуға толық хақымыз бар. Жасыратын жоқ. Алыс жоқтан жақын жанашырлар хабарласып, бас қаладағы ахуал қандай, ел іші аман ба деп сұрап жатыр. Барлығына айтар жауабымыз осы. Өздеріңіз көргендей, менің ту сыртында дәл қазір министрліктер үйі ар жағында ақорда тұр. Байқасаңыздар, орталық көшелердің бірі Дінмұхамед Қонаев көшесін бойында тұрмыз. Көлік нөпірі аз, жаяу жүрген жүргіншілер тіпті жоқтың қасы. Есесіне күштік құрылым қызметкерлерінің жұмысы күшейтіліп, қырағылығы еселене түскен. Ал ауа райына келетін болсақ, қаңтарға ұқсамай тұр. Жол бетіндегі қар еріп, қардың сөбесі көбесі жібіп тұр. Көшеде көргеніміз осы. Студия сөз тізгіні өздеріңізде.
Я рахмет, елордадағы ахуалды баяндаған әріптесім Ғабит Бөкенбай. Қарағанды облысында сауда бизнес нысандарының барлығы қоғамдық көлік штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Қоғамдық тәртіп бұзушылық жоқ. Қазір сол өңірден тілшіміз Руслан Нұрланұлы телефон арқылы байланысқа шығады. Руслан, сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн, Лайда. Я өңірде жағдай тұрақты және күшті құрылымдардың жіті бақылауында. Аймақта 6 қаңтардан коменданттық сағат енгізілген. Бүгінгі күні қаламында 8 блок бекеті қойылған. Тәртіп сақшылары кірген шыққан көліктерді түгел тексереді. Ал түнгі 11-ден бастап көліктердің жүруіне тыйым салынады. Коменданттық сағат уақытында халыққа да көшеде бейсауат жүруге болмайды. Қарағандының өзінде түні бойы 20 экипаж қоғам тыныштығын күзетеді. Айта кету керек, бұған дейін наразылық танытқан еңбек ұжымдары да дәл қазір түгелдей жұмыстарына кіріскен. Кәсіпорындарда, мысалы Қазақмыс, ArcelorMittal, Теміртау дейміз, қазіргі күні бәрі жұмыста, жұмысшылар, шахтерлар да, металлургтар да, ешқандай бүгінгі күні онда проблемалар облыс бойынша жоқ. Жезқазғанда болған, Сатпаев қаласында болған жағдайда ол жерде жұмысшылар Қазақмыс компанияның басшыларына өзінің талаптарын қойды, ол талаптар толығымен орындалып отыр. Облыста жанар жағармай құю бекеттерінде сұйытылған газ бағасы 70 теңгеден, ал бензин 181-182 теңгеден сатылып жатыр. Сондай қаладағы барлық ірі сауда орындары, базарлар, қоғамдық қызмет көрсету орындары штаттық режимде жұмыс істеуде. Банкоматтарда кезек үлкен, оларда қолма-қол ақшамен толтыру мәселесі шешілді. Өңір басшысы өміршеңдікті қамтамасыз ететін нысандардың жұмысын ерекше бақылауға алуды тапсырды. Ол интернетке мониторинг жүргізіп, арандау сұлушылық ақпаратты таратуды анықтау бойынша тапсырма берді. Мендегі ақпарат осы, Дәйла, сөз кезегі өзіңізде. Көп рахмет, Қарағандыдан тікелей қосылған әріптесім Руслан Нұрланұлы. Елордада түнгі сағат 23:00-ден таңғы 7:00-ге дейін коменданттық сағат жарияланған. Дегенмен халық бұл шектеулерді әлі түсінбей жатқан секілді. Біздің тілшілер бас қалада орналасқан блок бекеттерге барып жағдайды тексерді. Полицияның сөзінше белгіленген уақыттан тыс кезде сыртта жүрген тұрғындар тыйылмай тұр. Құқық қорғаушылар оларға әзір тек ескерту жасап жатыр. Республика көшесінің бойында қойылған бекет таң атқанша жұмыс істеді. Тәртіп сақшылары әр көлікті тоқтатып, қайда не үшін бара жатқанын сұрады. Ал азаматтардың әрекеті күдік тудырса, жол жиегіне тоқтатып, қосымша тексеру жұмыстарын жүргізді. Полиция қызметкерлері азаматтарға коменданттық сағат уақытында үйде болуды ескертеді. Қай жаққа отырды? Қай жаққа отырды? Алып тигізіне ашып ойын. Алып тигізіне? Да. Үйіңіз қай жақта? Қашпай жұмыс? Қашпай жұмыс? Қашпай жұмыс? Өткен түнде Көкшетауда коменданттық сағат талаптарын бұзған 140 тұрғын анықталды. Олар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 10 адам қамауға алынды. Ал коменданттық сағаттың алғашқы күні тәртіп сақшылары негізінен түсіндірумен шектелген. Бірақ бір түнде ескертуді елемей бірнеше рет тәртіп бұзған 5 адам тіркелді. Оларға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынды. Режимнің сақталуын полиция қызметкерлері қамтамасыз етіп жатыр. Коменданттық сағатты бізде іске асыру үшін бүгін таңда 60 қызметкер, 18 автопатруль, және де 220 біздің өзі азаматтарымыз жұмылдырылған. Сол 220 азаматтар ішінде ол жаңағы бізде Ауғанстан соғысына қатысқан азаматтар, біздің спортсмендер, қаланың негізгі өзі тұрғындары өздері келіп бізге полиция қызметіне көмектесеміз деген. Семей қаласының кіреберіс жолдарының барлығына блок бекеттер қойылды. Қазір күш құрылымдары шаһарға кіріп шығатын әрбір көлікті күні-түні жіті тексеріп жатыр. Жолаушылардың құжаты, қандай мақсатпен қалаға келгені немесе шығып бара жатқаны анықталады. Көлік толықтай тінтуден өтеді. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге қажет тұрақты және көшпелі бекеттер қаланың ішіне де қойылған. Әлеуметтік және стратегиялық маңызы бар нысандар да күзетіледі. Тексерулер барысында бекеттен заңсыз өту, тәртіп бұзу фактілері анықталмаған. Қалада қоғамдық саяси ахуал тұрақты, шаһарда еріктілер жасақтары да құрылған. Олар құқық қорғаушылармен бірге тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, қоғамдық тәртіптің сақталуына көмек береді. Тұрғындардың, қала қонақтарының ешқандай алаңдауға негіз жоқ. Қоғамдық тәртіп тиісті күш құрылымдарымен және де азаматтардың бастамашы топтарымен ерікті жасақтардың күшіменен толық қамтамасыз етіліп отыр.
Шол ақпарат ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімов және басқа да тұлғалар ұсталды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөзі хабарлады. Олар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір мемлекетке сатқындық жасау фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 175-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесіне байланысты жария етілмей отыр. Алматы әуежайы қаңтардың 9-ына дейін жұмыс істемейді. Ал Елорданың халықаралық әуежайы штаттық режимде жұмысын жалғастырып жатыр. Әуе компаниялары біртіндеп ішкі және халықаралық рейстерге ұшуды жалғастыруда. Елордадан Атырауға, Шымкентке, сондай-ақ Түркістан мен Дубай және Мәскеу қалаларына қатынауға болады. Ал Ақтауда әуе қатынасы қайта жанданды. Сондай-ақ бүгіннен бастап Маңғыстау облысында қоғамдық көлік қайта жүре бастады. Қазақстанда 25 шетелдік авиакомпанияның рейстері тоқтатылды. Бүгін Нұр-Сұлтан қаласынан Дубай, Минск, Калининград бағыты бойынша 6 рейс жоспарланған. Сондай-ақ Мәскеу, Франкфурт бағыты бойынша 4 рейс тоқтатылды. Ал Алматы, Ақтау, Түркістан, Шымкент, Қостанай қаласынан Франкфурт, Баку, Дубай, Минск, Стамбул бағыты бойынша 21 рейс тоқтатылды деп хабарлайды индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі. Еліміздегі жаппай тәртіпсіздіктерден кідіріп қалған пойыздардың қозғалысы біртіндеп қалпына келіп жүру кестесі реттелді. Бұл туралы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының өкілдері хабарлады. Осыған дейін Маңғыстау, Семей бағытымен қатынайтын жолаушы пойыздары тоқтатылған еді. Енді барлық бағытта жолаушы тасымалын жүзеге асыратын темір жол көліктерінің жұмысы қалыпты режимге көшті. Сонымен қатар сала мамандары темір жол вокзалдарында ішкі мүлікке еш залал келтірілмегенін айтады. Ал билет құнын пайдаланбаған жолаушылар ақшасы өз елеріне 6 айдың ішінде толық қанды қайтарылатын болады. Жолаушылар тасымалында жолаушылардың ағыны күрт артып кеткен болды, енді 90%-дан асып кетті. Осыған орай бізді ұлттық компания қосымша пойыздарды қазір іске қосқалы отыр. Елді дүрліктірген соңғы жағдай барлығымызға да ауыр тиді. Осындай қиын уақытта психологиялық көмекке мұқтаж жандар үздіксіз жұмыс істейтін 14-14 бірыңғай кол орталығына хабарласып, арнайы мамандардың көмегіне жүгіне алады. Тәртіпсіздікке жол бермей, елдің тыныштығын күзетуге 500-ге жуық ерікті ниет білдірді. Елордада тұрғындар, белсенділер, танымал спортшылар мен өзге де сала мамандарынан құралған халық сақшылары деп аталатын жасақ құрылды. Олар тәртіп сақшыларына қолдау көрсетіп жатыр. Мемлекеттік маңызы бар нысандарды, кәсіпорындарды күзетуге көмектесуде. Азаматтар елді лаңкестерден қорғау үшін тұрғындарды бірлікке үндеп күш біріктіруге шақырды. Мұнда ұлтжанды бауырларымыз, спортшылар, қарапайым азаматтар жиналды. Біз қаланың қауіпсіздігін сақтап, бұзақылардың қылмыс жасап, елді тонауына жол бермейміз. Елдегі қаржылық жүйені тұрақтандыру туралы мемлекет басшысының тапсырмасы орындалып жатыр. Бүгінде екінші деңгейлі банк, банкоматтар қажетті көлемде қолма-қол ақшамен қамтамасыз етілген. Барлық аймақтағы жағдай тұрақты. Сондай-ақ лаңкестікпен күресу кезінде ерлікпен қаза тапқан азаматтардың қарыздары кешіріледі деп хабарлады Қазақстан ұлттық банкі. Сонымен қатар банк қаза тапқан құқық қорғау органдары мен арнайы қызмет өкілдерінің отбасына қосымша 5 миллион теңгеден бөлінетіні туралы хабарлады. Сұйытылған мұнай газын сату кезінде алдын ала келісіп бағаны көтерген кәсіпкерлер жауапкершілікке тартылып жатыр. Горгаз Астана 2050 серіктестігіне 160 миллион теңге айыппұл салынды. Сонымен бірге газды сатудан негізсіз бас тартқан кәсіпорындар анықталды. АЗС лидер серіктестігі заңсыз әрекетке барғаны үшін 5 миллион теңгеден аса айыппұл төлейді. Ал бағаны келісіп белгілеген дәл осы АЗС лидер мен Еламан серіктестігі 4 миллион теңге айыппұл арқалады. Жалпы 180 кәсіпкерге қатысты тергеу басталды. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің мәліметінше заңсыз саудамен айналысқандар әсіресе Маңғыстау, Қарағанды, Атырау, Ақмола облысында көп. Тергеудің алдын ала қорытындысы 20 күн ішінде жарияланады. Сондай-ақ әлеуметтік тауар бағасын негізсіз өсіргендер де жауапкершілікке тартылады. Мұндай фактілердің куәсі болсаңыз, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарлассаңыздар болады. Ел өңірлерінің барлығында медициналық кол орталықтар іске қосылды. Төтенше жағдай кезінде қосымша жедел желі жұмысын бастады. Медициналық көмекке сауалдар экранда көрсетілген нөмірлер арқылы таңғы сағат 8:00-ден кешкі 20:00-ге дейін қабылданады. Ал Алматы қаласында медициналық персоналдық қауіпсіздігін ескере отырып, көмек күшейтілген режимде көрсетіледі. Дәріханалар экрандағы кесте бойынша жұмыс істейді.
Еліміздегі ірі супермаркет желілері картамен төлем қабылдай бастады. Атап айтар болсақ, Магнум гипермаркетінің Алматы, Шымкент, Петропавл қалаларындағы бірқатар дүкендері қолма-қолсыз төлемді қайта іске қосты. Қарағанды мен Елордадағы үлкен сауда орындарында да карталық төлем қол жетімді. Төтенше жағдайға байланысты тегін хабарлама жіберіп, қоңырау шалуға болады. Ұялы телефондарға Ақордадан осындай мәлімет келіп жатыр. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен байланыс операторлары азаматтарға 200 СМС және желі бойынша кез келген бағытта 300 минут тегін сөйлесу мүмкіндігін қарастырды. Бұл шара интернеттің уақытша жұмыс істемеуіне байланысты жүзеге асырылып отыр. Айта кетсек, қазір Нұр-Сұлтан қаласында интернет желісі жұмыс істеп тұр. Жалғастырамыз. Төтенше жағдай талаптарын пысқырмай жеті қараңғы түнде адамдарды қабылдағандар бар. Батыс Қазақстан облысында рейд өткен болатын. Көңіл көтеру орнында жүргендер негізінен жастар. Кәмелетке толмағандар да бар. Полицейлер 19 келушіні және бардың қожайыны мен жұмысшыларын қоса ұстап алып кетті. Олардың жеке бас мәліметтері анықталып жатыр. Енді барлығы коменданттық сағат ережелерін бұзу тәртібіне сай заңға тартылады. Шұғыл ақпарат ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс-төрағасы Кәрім Мәсімов және басқа да тұлғалар ұсталды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөзі хабарлайды. Олар уақытша ұстау изоляторына қамалады. Қазір мемлекетке сатқындық жасау фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 175-ші бабының бірінші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жұмыстары басталды. Өзге ақпараттар тергеу мүддесіне байланысты жария етілмей отыр. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар. Что за чистый?